Еліміздің басты ақпараттық арнасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім. Я, Нұрбек Оралбайдың жекпе-жегін Астанадағы жанкүйерлер тікелей эфирде тамашалады. Дәл қазір әріптесім Серік Селеубайұлы солармен бірге. Қайырлы күн, Серік. Спорт сүйер қауым отандасымызға қалай қолдау білдірді? Жанкүйердің қарасы қалың болды ма? Серік? Я, қайырлы күн, Дастан. Біз Астанадағы нөмір 3-ші олимпиадалық спорт мектебінің жанында тұрмыз қазір. Мұнда жақсы өрендер осы мектептің түлегі Нұрбек Оралбайдың Париж олимпиадасындағы жартылай финалдық жекпе-жегін тамашалауға келді. Спортшылармен қатар мұнда жанкүйерлер мен жаттықтырушылар да жиналған. Сонымен қатар жас бүлдіршіндер де отандасымызға қолдау көрсетуге келді. Қазақстандық боксшының қарсыласы доминикандық 23 жасар Кристиан Хавьер Пенелес болды. Екеуі де бұған дейінгі қарсыластарын қоғадай жапырып келген. Бірақ бүгін біздің спортшының асық алтысынан түскен сияқты, есеп 3-2. Дәл қазір менің қасымда осы мектептің басшысы Мақсат Аманғазыұлы отыр. Мақсат мырза, шәкіртіңіздің жеңісі құтты болсын. Рахмет. Енді Нұрбектің жекпе-жегіне қандай баға бересіз өзіңіз? Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, біріншіден сіздерді осы шын жүректен осы жеңіспен құттықтаймын. Ең бірінші ата-анасын құттықтаймын. Бұл елдің жеңісі болып есептеледі. Өздеріңіз көргендей, бүгін осы толқын спорт кешенінде жанау демалысқа, жексенбілік демалысқа қарамай, жас спортшылар, жас буындар келіп, Нұрбек ағасына қолдау көрсетті. Бұл біріншіден өздерінің үлкен мотивация. Осы залда тер төгіп, бірге жаттығып жүрген ағалары олимпиада шыңдарын бағындырып отыр. Өздері куә болып, өздері жігерленіп, осы ағам сияқты бізде олимпиада чемпионы болсақ, олимпиада шыңдарын бағындырсақ деп ниеттенеді, үміттенеді. Үлкен әсер алды. Мынау сіздерге де рахмет, осыны тікелей эфирде көрсеттіңіздер. Балдар көріп өздері қуанып қалды. Мынау Нұрбектің жеңісіне тоқтала кететін болсақ, оның да қарсыласы осал болған жоқ. Ол Доминикалық республиканың боксшысы Кристиан Хавьер Пенелес болды. Ол алдыңғы жекпе-жегін біздің қандасымыз Қытай республикасының боксшысы Танатқан Тоқтарбекпен жұдырықтасып жеңімпаз атанған болатын. Танатқанға тоқталатын болсақ, оның өзі әлем чемпионының күміс жүлдегері, Азия ойындарының жеңімпазы. Енді біріншіден біз қазір, дәл қазір ары қарай қолдау көрсетіп, Нұрбекті Құдай қаласа осы келешек, осы келесі жартылай топтың жеңімпазы анықталады алтынға. Ол жерде де жартылай финалда өнер көрсетіп отқан осал жігіттер емес, ол украиналық Хижняк болса, оның қарсыласы кубалық екі дүркін олимпиада чемпионы Лопес болды. Осы жеңімпаздың, осы жартылай финалдың жеңімпазымен біздің Нұрбек Оралбай қарсылас болады. Енді біріншіден біз Нұрбекке ең бірінші сәттілік, осы жарысты жарақатсыз бітіріп, аяқтап, ағайларының айтқанын екетпей орындаса, елге абыроймен, алтынмен жетеді деп, біз Құдай қаласа соған бар дұғамызды жасап үміттенеміз, қолдау көрсетеміз. Және де осы финал анықталған уақытта сіздерге хабар береміз. Және де осы толқын спорт кешеніне келіп көрермен болып, өздеріңіз қолдау көрсеттіңіздер, есігіміз ашық. Шәкіртіңізге енді финалда ақтықсында сәттілік тілейміз. Алтыннан алқа тақсын, бірге соған куәгері болайық. Рахмет. Естеріңізге сала кетейік, Нұрбек Оралбайдың финалдағы қарсыласы украиналық Александр Хижняк пен кубалық Арлен Лопес Кардона арасындағы жекпе-жектен кейін анықталатын болады. Дастан, мендегі бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Серік. Ал біз жалғастырамыз. Енді өзге де ақпараттар. Грантқа түсе алмай қалған талапкерлерге әлі де грант ұтып алу мүмкіндігі бар. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек хабарлады. Биыл конкурсқа қатысушылар саны былтырғымен салыстырғанда 11 мыңға көп. Бәсекелестік үлкен болғандықтан жоғары бал жинаған 10 мыңнан астам оқушы грант ала алмады. Оның 7 мыңнан астамы шығармашылық мамандыққа тапсырған түлектер. Мәселен, дене шынықтыру мұғалімдерін даярлау бойынша бір орынға 11 үміткер, сән және дизайн бойынша 9, стоматологияға 35 адамнан келді. Су тасқынынан зардап шеккен өңірлерге 5112 грант бөлінді. Бұл аймақтарға квота қарастырылғанымен талапкерлер жалпы конкурс бойынша грант ұтып алды. Олардың тек 1130-ы ғана
мүмкіндікті пайдаланған. Алдын ала болжам бойынша 3000-ға тарта талапкер мемлекет гранттан бас тартуы мүмкін. Мұндай жағдайда тегін білім алу мүмкіндігі жоғары ұпай жинаған келесі адамға беріледі. Одан бөлек жергілікті әкімдіктерде арнайы гранттар бөледі. Қауымдастықтар, жұмыс берушілер мен университеттер тағайындайтын гранттар да бар деп атап өтті министр. Жамбыл облысында қаржылық қиын жағдайға тап болған тұрғындарға тауарлы несие беріле бастады. Агросауат атты біліктілік орталығында тұрғындар кәсіп түрлерін үйреніп, әрі қарай бизнес ашуға мүмкіндік алып отыр. Жұмыс істеп жатыр. Вице-премьер Тамара Дүйсенова аталған орталықтың және ауыл аманаты бағдарламасы аясында ашылған кәсіпкерлік нысандардың жұмысымен танысты. Тамара Дүйсенова ауыл аманат аясында ашылған бизнес нысандарында болды. Солардың бірі Шу ауданында нәтижелі жұмыс істеп тұр. Нұрзат Қошқарбаев сплитерлі кірпіш шығарумен айналысады. Кәсіпкер мемлекеттен 8,5 миллион теңге көлемінде жеңілдетілген несие алып, автоматтандырылған құрылғы орнатқан. Соның арқасында қазір күнде 2000 кірпіш өндіреді. Ал Қорағаты ауылындағы тігін цехы жұмысын бастады. Мұнда балабақшаларға төсек жабындары мен жастық қаптары сатылады. 10 адамды тұрақты жұмыспен қамтыған. Ауылдан осы тігінші ашылғанына біз өте қуаныштымыз. Біз сияқты мына пенсияға жақындаған кісілерге өте қуаныштымыз. Жақсы болды. Жастарға жұмыс табылады, қай жерден болсын. Айлығымызды аймамай алып тұрмыз. Ал Мойынқұм ауданындағы Бірлік ауылында ауыл аманаты бағдарламасы аясында кооператив құрылды. Оның мүшелері 36 миллион теңгеге 3 трактор мен 17 қосалқы жабдық алып, елді мекенге қызмет көрсетіп келеді. Жергілікті тұрғындармен кездескен вице-премьер жайылымдық жер мен су мәселесін тез арада шешу үшін жауапты тұлғаларға тапсырма берді. Облыста 9000 бас түйе болса, жергілікті шаруалар ет пен шұбат өндірумен ғана шектеліп отыр. Алматы облысынан келген кәсіпкер Сыдық Дәулетов оларға түйе сүтін терең өңдеудің тәсілдерімен бөлісуге ниетті екенін жеткізді. Осы 9000 бас түйенің басын біріктіріп, орталықтан бір завод салыңдар дедім. Шаруашылығындағы өндірісті көшірмесін жасаймыз, өзіміз жасаймыз десе, оған көмектесем. Жоқ, аға, онда осыны бізге жасаңыз, бір осы елімізге, экономикамызға, ауылымыздың көтерілуіне бір завод салып берсеңіз, деп атырса, оны да мақұлдап, Құдай қалесе, осы алдағы бір жылда осы нәтижесін шығарамыз. 5000 түйенің бабын тапқан шаруа облыс әкімдігімен келісімге келді. Түйе асырағандарды өз өндірісіндегі барлық технологиямен таныстыруға дайын, тіпті оларға 100 түйені тауарлар несие ретінде беруге келісім беріп отыр. Тамара Дүйсенова қос тарапқа оның тиімді тетіктерін пайдаланып, әрі оған сақтандыру механизмін енгізу қажет деді. Егер де бір қандай да форс-мажорлық жағдай болатын болса, тауар кредит алған азаматта, тауар кредитті берген азаматта зиян шеккелі отыр. Ал енді сақтандыру жүйесін ендіретін болсақ, онда екі жақта ұтымды болады. Сақтандыру қорлары оған егер форс-мажорсы уақытысында жаңағы қосымша қаржылай беруді қарастыратын болады. Банк алдында қарызға батып, шаруасын дөңгелете алмағандар бәрін қайта бастай алады. Мерке ауданында агросауат агробіліктілік орталығы жұмысын бастады. Мұнда бақша, егін, құс пен мал шаруашылығын жүргізу өзге қатысты теориялық және тәжірибелік оқу курстарынан тегін өтуге мүмкіндік бар. Ауыл аманаты бағдарламасы мен қарсыз қоғам бағдарламасын екеуін ұштастыруды қазір шештік. Себебі бұл азаматтарға несие қазір берілмейді. Я заң жүзінде, я бұлар қара тізімде барлығы. Сондықтан біз экспериментті түрде бұларға тауарлы кредит бердік. Тапқан табысының 50% бұл қарызын жабады. Ауыл аманаты сияқты бағдарламаларға кіруге мүмкіндік алады да. Біздің ең басты көздеген мақсатымыз осы адамдарды мемлекеттік бағдарламаларға беттерін бұру. Біз бұл проектіні де жалғастырамыз деп отырмыз. Яғни оқу корпустары ашылған. Және сол оқу корпустарының алдында сол азаматтарды практика жүзінде оқытуды үлкен кәсіпкерлер өздерінің мойындарына алып, соны басқа региондарға да масштабировать етуді қарастыратын боламыз. Жамбыл облысы өзінде бар өндірісті дамыту үшін өзге өңірлермен тәжірибе алмасып, озық үлгілерін енгізу қажет. Сонымен қатар ауылдарда цех ашып, тауарлы кредитке басымдық беруді тапсырды үкімет басшысының орынбасары. Ал кооперативтерге бірігу аграрлық саланың қарқынды дамуына ықпал ететін бірден бір бағыт екенін тағы да атап өтті. Мерей Байет, Елдар Байділда, Жамбыл облысы, 24 кезет. Таң жиегі сөгілмей, ерте тұрып отбасына кеш оралатын қоғамдық көлік жүргізушілері төл мерекелерін тойлап жатыр. Мезгілдің ыстығы мен суығына, уақыттың күні мен түніне қарамай, еселі еңбек етіп жүрген жандардың ел экономикасына қосар үлесі зор. Темірдей тәртіпті, жоғары жауапкершілікті талап ететін күрделі сала мамандарының тіршілігін әріптесім айтып берсін.
Алихан Нұрмахановтың көлік саласында еңбек етіп жүргеніне 30 жылдан асты. Еңбек жолын Тараз қаласында бастаған білікті маман 18 жыл бұрын Елордаға көшіп келген. Содан бері қаладағы нөмірі 4-ші автопаркте қоғамдық көлік жүргізеді. Автобусты басқару оңай емес, оны тізгіндеу үшін арнайы санат та керек. Жүргізушінің жұмысы таңғы 5-те көлігін тексеруден басталады. Ерте тұрасың, кеш жатасың, көп адам жастар осыған барғысы келмейді кейінгі жылдары. Еңбектеніп тер төксең, әр нәрсенің нәтижесін көруге болады. Бір кісілер заттарын ұмытып кетіп жатады, или бір кісілер міне алмай жүкін көтере алмай жатады. Соның бәріне көмектесіп жатқан кезде әйтеуір қолымызды тигенше көмектесеміз. Ризашылығын айтып, рахметін айтып кетеді, сол кезде бір мәртебеміз көтеріліп қалады. Автопарк басшылығы жүргізушілер мен жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында алтай сайын техниканы сақтандырудан өткізеді. Жүргізушілеріміздің әрбір ай сайын екі айда бір реттен техникалық жол жүру қауіпсіздігін сақтау бойынша, жол жүру ережелерін сақтау бойынша техникалық оқулар өткізіліп отырады. Оның барлығы өзі деңгеймен бір қалыпты жолға қойылған. Және де бір үш жылда бір рет біліктілігін арттыру бойынша оқу өткізіліп отырады. Қазір орталықта 100 қоғамдық көлік бар. Күнделікті бағытқа оның 80-ге жуығы шығады. Автобустар заманауи құрылғылармен жабдықталған. Жаңа жүйе жүргізушілердің жұмысын да біршама жеңілдетті. Жоғары жағында мынау бағытты жазатын табло бізді. Өйткені бағыт өзгеріп тұрады. Жаныңыздағы мына тұрған табло ол сіздің қанша халықтың кіргені, қанша халық төлем жасағаны, мобильный телефонмен қанша төледі, карта арқылы қанша төледі, соның бәрін көрсетіп тұрады. Мынау енді есіктің артқы есіктерді біз жаңағы кісілерді қысып қалмау үшін, не қылмау үшін бақылап қарап отырамыз. Жол азабын жүрген білет. Көлік тізгіндеген бұл азаматтардың жұмысы маңызды әрі жауапты. Қазір автопаркте 150 жүргізуші жұмыс істейді. Олардың әрқайсы 5 бағыт бойынша халықты діттеген жеріне тасымалдайды. Күніне орта есеппен бір автобуспен 1500-ге тарта адам қатынайды. Дильнас Тұрғазиева, Мерей Талап, 24 KZ. Әзірге осы, жаңалық күтіңіз.